Через аялдама Бухтырма көшесі. Следующая остановка улица Бухтырма. Бухтырма көшесі аялдамасы. Остановка улица Бухтырма. Через аялдама номер 22 Нигде гимназия. Следующая остановка школа-гимназия номер 52. Гимназия аялдамасы. Остановка школа-гимназия номер 52. Через аялдама Шәкәрім Құдайбердіұлы даңғылы. Следующая остановка проспект Шәкәрім Құдайбердіұлы. После него Мустафина, да? После Шәкәріма, да? Мені маған 15 бала керек деп жібердің ғой, 10 мен жібердім. Жақсы, қазір мен жетіп алайын автобуста. А дальше едем? Я После него бәрі Мустафина, жақсы. да? Нормально. Жақсы. Здесь? Куда повернет? Какой проект это? Шикарный следующий. Да. Вот Вот сейчас это стоит автобус, вот. Как там? Шикарный. Да. Ну. Ага. Мустафина, да, короче, сразу. А вот уже здесь у вас идет. Дом всех. А, Мустафина. Шәкәрім Құдайбердіұлы даңғылы аялдамасы. Остановка проспект Шәкәрім Құдайбердіұлы.
Право. Не знаешь, что у него такое преимущество?
травматологии и ортопедии института. Следующая остановка – Институт травматологии и ортопедии. Аблайханда Клайалдамас. Остановка проспект Аблайхана. И вы? А где ты прям? Құрметті жолаушылар, әкімшілік құқық бұзушылық туралы Қазақстан Республикасының кодексіне сәйкес қоғамдық көлікте жол ақысын төлеуден жалтарғаны үшін Я знаю, вот здесь 2 айлық вот сейчас есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Пойдем, по-моему, пожалуйста. Хорошо, Уважаемые пассажиры, информируем вас, что в соответствии Давай, с Кодексом спасибо. Республики Казахстан в административных правонарушениях за уклонение от оплаты за проезд на общественном транспорте предусмотрен штраф в размере 2 месячных расчетных показателей. У меня маленькая наезжена. Складовского номера звоню. Складовского номера. У меня один план. А я думала, сегодня у вас Теперь выходите обратно. Выходим, сломался автобус, все. Все, Артем, минус. Я только оплатил. Именно 33-м уж повесим. Тому району. Как раз 102 к нам едет. Ладно.